Баршаңызға қайырлы күн. Оқу жылы басталғаннан кейін көп аналар өз балаларының иммунитетін көтеру жөнінде ойлана бастады. Баланың иммунитетін көтеру үшін неден бастаймын деп жүрсеңіздер, берем Black детокс өнімін ішуге кеңес беремін. Ең бірінші себебі кез келген қандай өнім ішсе де, тамақ ішсе де, витамин ішсе де, ол витаминдер жақсы сіңу үшін баланың ішек ас қорыту жүйесі дұрыс болу керек, паразиттерден тазару керек, иә. Ол жерде тек қана паразиттер ғана емес, ол жерде кликовина, глютеннің әсерлері бар да. Сол себепті соның барлығынан тазару үшін Black детокс ішкен дұрыс. Black детокстан көбісі қорқата, диетада отыру керек. Детокс дегеніміз не, ашығу керек деп ойлайды. Жоқ, бұл жерде ашығатын, диетада ұстанатын нәрсе жоқ. Кәдімгідей күнделікті қалай тамақ ішіп жүр, дәл солай іше береді. Тек қана қосымша таңертең тамаққа дейін Black детоксты суға араластырып бересіздер. Сіздерге көрсетемін қалай істейтін. Мына кішкентай ғана су құямын. Неге толтырып құйса да болады, просто балалар ішпей қалса, мына кішкентай мөлшерде ішкен дұрысты. И мына Black детокстан кішкене ғана құйып жібересіздер. Мына детоксты тоңазытқышта сақтасаңыздар болады, араластырып жібересіздер. Кішкентай мерная ложкамен кішкене ғана 10 мл құясты суға араластырасыздар. Мынаны араластырғаннан кейін балаға ішкізіп жібересіздер. Міне осындай өте дәмді, тәтті сусын. Бұның құрамында лаванда бар. Күнде сабаққа барғаннан кейін олар үнемі стрессте болады. Сол үшін успокаивающий, балалар тыныштандыратын ішінде лаванда бар, магний гидраты бар және бұның құрамында фульвогуминді қышқыл бар. Фульвогуминді қышқыл бұл соңғы технологиямен шыққан инновациялық детокс болып саналады. Фульвогуминді қышқыл бұл жаңа жердің астынан, ең құнарлы жерден, қарашіріктерден сығымдалып алынған минералдар. Бұл жерде жүздеген минералдар бар. Бұл минералдар ағзаны тазалайды, паразиттерді қуады, ағзаны сілкілендіреді, жақсы сілкілендіргендіктен баланың общее самочувствие дейді, жалпы өзін жақсы сезіне бастайды, иммунитеті көтеріледі, бас ауруы кетеді, зейіні жақсара бастайды. Ең бастысы баладан токсин, шлак, паразиттер тазарып, денесінде экзема, псориаздар болса кете бастайды. Black детокстан кейін міндетті түрде балаларға D3 беріңіздер. Омега 3 беріңіздер және йод беріңіздер. Осы үш нәрсе бұл денсаулық триосы. Бұл қалқанша безіне үлкен көмек, ал қалқанша безі бұл иммунитеттің королевасы. Одан кейін баланың ағзасын тазалап алдық, D3 бердік, йод бердік. Одан кейін балаға міндетті түрде мультивитамин керек, яғни поливитамин. Бұл нони шырынының құрамында 200-ге жуық минералдар бар. Бұл анемияны емдейді. Бұның құрамында белок бар, бұның құрамында кальций, магний, натрий, калий, селен, хром, яғни 200-ге жуық минерал бар. Сондықтан нони сусын бізде дәрігерлер ананың сүтімен теңейді. Яғни құрамында минералдар өте көп, балаға өте қажет өнімдердің бірі. Сондықтан баланың иммунитетін көтергілеріңіз келсе, міне осы өнімдерді беріп тұрыңыздар.